Қайырлы күн. Бүгінгі сабағымызда мен өткен сабақтың, яғни интернетке тәуелділік сабағының үй тапсырмасын орындаймын, және оның қалай орындалу жолдарын көрсетемін. Үй тапсырмасында төменде берілген тақырыптар бойынша 4 слайдтан тұратын презентация дайында дейді. Интернетке тәуелділік. Слайдтың тақырыптары: бүгінгі таңда интернеттің даму деңгейі қандай, интернетке тәуелділіктің туындау себептері қандай, интернетке тәуелділіктің денсаулыққа қандай зияны бар, интернетке тәуелді болмаудың жолдары дейді. Слайд дегеніміз не? Слайд деген презентацияның әрбір бет парағы, яғни 4 парақтан тұратын, 4 слайдтан тұратын презентация дайында деген. Бүгінгі видеода мен бірден осыны қалай орындау керек екенін көрсетемін. Ол үшін төмендегі мына пуск батырмасына өтесіздер, төменгі сол жақта орналасқан. Соның ішінен презентация жасайтын ортаны тауып аласыздар. Ол бізде PowerPoint деп аталады. Мен көріп тұрғандай PowerPoint 2016 деген. Басамын, менде терезе ашылады. Осы терезеде біз сіздермен жұмыс жасаймыз, яғни презентация құрамыз. Пустая презентация деген таңдайсыздар. Содан кейін мен ашылған бетте мынандай тұрған бір бетті біз слайд деп атаймыз. Осындай 4 слайд құрамыз. Слайдты құрудың бірнеше жолы бар. Өздеріңіз сәйкесінше қайсы қажет соны құрайсыздар. Мен создай слайд арқылы құрам. Өйткені бұл жерде мүмкіншілік бар, бірден қандай форматта болады, соны таңдап алуға. Мен көбіне мынау екінші форматты таңдаймын. Титульный лист деген ол бірінші бетте тұрады, сондықтан басқасы ұқсас болмағаны дұрыс. Яғни слайд үнемі бір неден тұрмайды, яғни титульный бетте тұрмайды. Титульный бет деген ол тақырыбын көрсететін бет қой. Сондықтан мен осындай түрлерін таңдадым. Титульнің өзін өзгертем. Тақырыбы басқа болғандықтан. Немесе 5-ші слайд қоссаңыздар болады. Ол үшін создать слайдқа барасыз. Тағы да бір слайд қоса салсаңыз болады. Яғни біріншісі тақырып болады да. Титульдық бет. Қалғандары сізде 4 тақырып бойынша 4 презентация, 4 слайд пайда болады. Енді қараңыздар, бұған ақпаратты қайдан аламыз дейсіздер ғой. Бірінші, егер де ешқандай бастапқы бұрын құрып көрмеген болсаңыз, мынандай нәрсені түсіндіре аламын. Бұл жерде презентацияның тақырыбы дегендерге мына интернетке тәуелділік дегенді көшіріп аласыздар. Немесе өздеріңіз басып жазасыздар, менде дайын болғандықтан мен бірден көшіріп аламын және презентация өтемді мына заголовок слайды дегенге ұсынып қоямын. Бұл жерде тақырыпты біз өзгертсек болады. Яғни мысалға мынаны ішкі тақырып ретінде подзаголовок слайды дегенге қойсақ болады. Және жазған кезде олардың түсін тағысын басқа өзгертуге болатынын білесіздер. Мысалға интернет деп қойдым және жирный басам. Интернетке тәуелділік дегенде сол түспен қойсам болады және размер шрифті увеличить можно. Өзіңізге қалай ыңғайлы солай жасайсыздар. Түсінікті ғой, иә? Кез келген түсті мысалға мен өзім қызыл тұрғасын, қызылды қоя салдым. Егер сізге көк қажет болса, онда көк түсті қоясыздар деген сияқты ғой. Өздеріңіз бұны реттей аласыздар. Келесі екінші бетке өтейік. Бұл жерде заголовок слайды деп тұр. Міне бұл жерде де мысалға атауы деп тұр ғой. Значит, мына бүгінгі таңда интернеттің даму деңгейі қандай дегенді көшіріп алып қоя салсаңыздар болады. Міне қойдым. Енді қараңыздар төменде. Мына жерде текст слайды деп тұрған екі бөлімде біреуіне сурет қойып және біреуіне тақырып жазып қойсаңыздар болады. Мен осы ретпен бірден 4 тақырыпты қойып аламын. Содан кейін келесіде сіздерге ақпаратты қайдан аламыз, қалай іздейміз деген сұрақтарыңыздың жауабын көрсетемін. Екінші слайдқа да заголовок слайдаға қоямын. Бұл жерде барлығы міне көшіріліп тұр ғой, сондықтан бұның бәрін көшіріп ала салдым да қазір өзгертіп отырамын. Так. Бұл екінші беттікі, сондықтан осы жерде қажеттісін қалдырамын да, қайта-қайта көшіріп отырмас үшін әрқайсына қоя саламын. Және үшіншіні қалдырамын. Енді төртіншісіне қоямын. Мен әр бетінде 4 сұрақ болды. Мен бірінші сұрақтікі, екінші, так, бірінші сұрақтың бір нүкте деп қоя салайық. Негізі жалпыны қоймасаңыздар да болады. Сіздерге түсінікті болу үшін қалдырған едім. Қазір мен барлығын алып тастаймын. Әдемі көріну үшін осылай жасаған дұрыс болады. Енді қараңыздар, бүгінгі таңда интернеттің даму деңгейі қандай деген тақырыпты сұрақты мысалға білмейтін болсаңыздар,
Жалпы негізі өз сезімдеріңізбен жасаңыздар болатын әжеге берген тақтадан теріп осылай жасау керек. Бірақ білмесеңіздер, кез келген браузерді ашасыздар, сосын мынау поисковикке іздеу алаңы деп сол жерде жазасыздар. Бүгінгі таңда интернеттің дамуы қандай дейді. Енді осы жерде бізге ақпараттар береді мына интернет дамуының тарихы дейді. Интернеттің даму тарихы, пайда болу тарихы, қазақстандық сегментінің. Сол оқисыздар. Қаншалықты сәйкес дәл келеді сол ақпаратты аласыздар да, сол жерден ақпаратты көшіріп алып немесе өзіңізге печатать етіп қолдансаңыз болады. Мына орысшасы екен. Так, біздің тақырыбымыз бүгінгі таңда интернеттің даму деңгейі. Осыған сәйкес ақпаратты таба алуымыз керек. Яғни сәйкес мәліметтерді толықтырғаннан кейін біз мысалға бізде 5-ші сыныпта өткен болатынбыз, иә, ақпараттардың плагиат деген ұғым, авторлық құқық деген ұғым. Егер сіз ешбір өзгеріссіз көшіріп алған болсаңыз, міндетті түрде оған ақпараттың дереккөзін сілтеме қоюыңыз керек, қайдан алғаныңыз туралы. Немесе оқып шығып өз сөзіңізбен жазсаңыз болады. Мен интернеттен алғандықтан бірден дереккөзіне сипаттама, яғни ссылка қойдым. Сонымен қатар кез келген ақпаратқа, мысалға мен мәліметтерді жаздым ғой, егер де осыған сурет қойғым келетін болса, қандай да бір интернеттің белгісін білдіретін деген сияқты, ондай болса ол суретті тоже қоюға болады. Ол үшін сіз жаңағы бірінші интернет туралы ақпарат іздеген кезде мынау картинки бөліміне кіресіз. Осы бөлімде міне көп деген суреттер тұр, иә, қайсы сәйкес келеді немесе қайсы ұнап тұр, соны қолдансаңыз болады. Мен кез келген бір суретті аламын, содан кейін оны бірден компьютеріме сақтап аламын. Сохранить как дегенді басасыздар да, содан кейін оны сақтайсыздар, кейін өзіңіздің слайдшоуда орналастырасыздар. Қазір мен жолын көрсетемін. Балалар, бұл жерде слайдшоудың мен сіздерге бір слайдты құруды көрсетіп жатырмын, және осыған сәйкес барлық қалай жасау керектігін көрсетемін. Барлық қалған 3 слайдты сол ретпен өздеріңіз жасайсыздар. Егер де осы материал керек болса, онда сіздер осы видеоның астындағы описаниядан қарап алсаңыздар болады. Мына қараңыздар. Бұл бірінші слайдым менің, иә, осы жерде мен қалай жасап жатырмын, соны көрсетемін сіздерге. Мына картина кішкентай болса үлкейтуге болады, тағы басқа әрекеттер жасауға болады. Мына жерде де текст үлкен шрифтпен көрініп тұру керек болатын болса, онда өзгертуге мүмкіншілігіміз бар. Бұғанға дейін айтып өткендей, кез келген текстті форматтауға болады. Мына жерде мен форматтау жолдарын бірден көрсетіп жатырмын. Жаңа ғана қайталап айттым тағы да айтқанымды. Мен сіздерге бір слайдты қана жасауды жолын көрсетемін, қалғандарын өздеріңіз жасайсыздар. Өйткені бұл үй тапсырмасы. Үй тапсырмасында міндетті түрде оқушы орындау керек. Мен мақсатым бұл жерде сіздерге тек қалай орындау керек, яғни ақпаратты қайдан алу керек деген сияқты сұрақтарыңызға жауап ретінде осы көрсетемін. Так, мен жерде Times New Roman деп қойдым екеуінде. Бұлардың аттарын өзгертсеңіз болады, ортаға қойсаңыз болады, әдемілеп деген сияқты, осының бәрін жасауға болады. Мен мына жерде бірден переходты көрсетіп кеткен, слайдтарымыз әдемі болу үшін переход қоясыздар, яғни бір беттен екінші бетке өткенде қалай өзгереді сіздердің барлық файлдарыңызды применить ко всем салам, яғни барлығы бірге өзгереді. Және сонымен қатар осы ақпараттарды, яғни пайда болуын жасау үшін анимация бөліміне кіресіз де, мысалы возникновение десеңіз осы түрде пайда болады. Выцветание. Вращение таңдап көрейін, өйткені бұл жерде сурет айналып тұрса да болады. Қараңыздар, міне просмотрдан басқанда осындай түрлі-түрлі нелер пайда болады. Бұның әр түрі бар, әрине өздеріңіз кез келгенін ашып таңдауға болады. Мәжде мысалға панорама дейді, қайсы керек, мысалға появление таңдадыңыз. Бұның өзінде барлық өзгертулері бар, параметрлер мысалға. Бізде снизу деп тұр ма, бізге сверху қажет болса осылай таңдаймыз. Содан кейін бұның тағы дополнительный өзгерістерін қажет етсеңіздер, осыны басасыздар да, облыс анимация басасыздар. И мына жерде мысалға бізде заголовок емес, екінші объект, бізде параметр эффектіға кірсеңіздер, осы жерде мынандай нәрселер бар. Мына қараңыздар, после анимации не затемнят, анимация тексерілмесе
по словам, по буквам. Мен по словам такой көп, по буквам өте көп болады. Мен қарамдар, қалай пайда болады көріндер ма? Бір сөзден кейін екінші сөз пайда болып жатыр. Осындай әр түрлі өзінің параметрларын орнатсаңыздар, сіздерге бәрі түсінікті болады. Яғни орындалу реттері бәрі жақсы болады. Мысалға, группировка тексті. Осының бәрі настройка жасау алады көріндер ма? По буквам. На скорости төмен қой, онда көп уақыт алады. Сондықтан времяға кірісте, времясын өзгертіп қойсаңыздар болады мысалға. Предыдущий бит, жылдамдығын арттырып қойсаңыздар болады. И мына жерде өзгертейік. Жылдамырақ көріңіздер ме? Осылай барлық слайдтарыңызды әдемілеп жасасаңыздар, оқытушы сіздерге сәйкесінше баға қояды деп ойлаймын. Формат фоны өзгерту болады. Бізде мысалға сәл градиентін заливканы алу болады. Сонымен қатар көкшіл түсті бірдеңе алсақ өте жақсы болады. Өйткені бұл интернет желісіне байланысты тақырып. Сондықтан бұл жерде жаңағы көкшіл түс сәйкес келеді деп ойлаймын. Мысалға осындай көкке дейін өтеді көрдіңіздер ма? Өту деңгейі мыналарды өзгерту арқылы өздеріңіз жасай аласыздар ма? Даже бұларды кейбір қажет болмаса өшіріп тастасаңыз болады. Міне көрдіңіздер ма, переходтар қалай болып тұр. Осылай әрқайсысын жасауға болады. Өздеріңіз настраивать етесіздер. Сәйкесінше сонда сізде дұрысты презентация пайда болады. Мен қазір презентациямның бірінші және екінші бетін жасадым. Жасау жолын сіздерге түсіндірдім. Сондықтан бірден қалай орындалу керек екенін көрсетіп кетейін. Қандай презентация болатынын бірінші бетте менде ешқандай анимация қолданбай едім, көрдіңіздер ме, интернетке тәуелді деп тек тұр. И шелчокты басқан кезде екінші слайдым ашылды. Осылай кезекпен орындалады, менде жалпы бәрі по шелчку тұр. Қазір бірден көрсетемін, автоматты түрде қалай орындалу керек. Автоматты түрде орындалу үшін мына жерге әрқайсына жеке-жеке тоқталмас үшін былай жасайсыздар. Фонд жасадым ғой. Сол фонды жасаған кезде формат фоны мына жерде төменде премиум бар. Сонда барлық слайдтарыңыз сол түсте болады. Содан кейін қозғалуларын тоже мынаны с предыдущим деп тұр, мені көрдіңіздер ма? Басасыздар, мені көрдіңіздер ма? По шелчку деп тұр ғой. Осыны после предыдущего деп жазсаңыздар болады, яғни бірінен кейін бірі пайда болады. И бірден орындалу үшін әлде длительность соның барлығын көрсетесіздер. Міне осылай презентация дайындауға болады. Мен дайын презентацияға ссылканы төменде видеоның описаниясына жазып кетемін. Толығымен орындалған дайын керек болса. Ал негізі әрі қарай өздеріңіз осы реттің орындасаңыздар болады. Үй тапсырмасын орындау өте оңай деп ойлаймын. Сіздерге сәттілік тілеймін.